Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов Түркістан қаласына ресми іссапармен келді. Облыс орталығы мәртебесін алған қаланың медицина сапасын айқындау ретінде Түркістан қалалық емханасына ат басын бұрып, ақ халатты абзал жандармен кездесті. Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановтың Түркістанға сапарының мақсаты елбасы жолдауын насихаттау ғана емес, өңірді алдағы өзгерістерге дайындау. Еліміздің бас дәрігері Түркістан қалалық емханасының қызметтік сапасымен танысып, ақ халаттылармен кездесу өткізді. Осы медицина қызметінің сапасын көтеру үшін біз біріншіден осы алғашқы медициналық көмек жүйесін дамытуымыз қажет. КМС деген естідіңіз. Сосын әрине ең осы бүгінгі күнге қуанышқа орай осы қуанышты жағдай ПМСП алғашқы медициналық көмекке елбасы үлкен назар бөліп отыр. Біз арнайы осы тапсырмаларды орындау үшін қажетті шаралар енгізуге тырысып отырмыз. Министр елбасы жолдауындағы алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсететін қызметкерлерді ынталандыру үшін 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап ауруларды емдеу ісін басқарудың жаңа тәсілдерін енгізген учаскелік медицина қызметкерлерінің жалақысын кезең-кезеңмен 20%-ға көбейтіп тапсырамын деген сөзіне қатысты пікір айтты. Ауру меңгеру бағдарламасы бойынша жұмыс жасаған мамандардың ғана біртіндеп жалақы мөлшері өседі. Себебі 260-ға жуық аурудың түрлерін бақылауға алуымыз қажет. Диспансеризация бойынша Қазақстанда ең жиі кездесетін 25 ауруды тізімге қосу керек. Ресейді қарасақ, онда 38 ауру тізімде. Біз осыған байланысты жұмыс жасауымыз тиіс деді. Сонымен қатар министр еліміздегі медициналық орталықтардағы технологиялардың сапасын арттырып, медициналық туризмді дамыту керектігін жеткізді. Технология жетпейтін болғаннан кейін біздің азаматтар Кореяға барады, басқа мемлекетке барады. Оны біз тоқтатуымыз қажет. Жалпы басқа елдің азаматтарын біз өзімізге тартуымыз қажет. Сонымен менің ойымша бұл. Сондай-ақ министр елбасы жолдауындағы 2019 жылдан бастап барша емханалар мен ауруханалар медициналық құжаттарды қағазсыз цифрлық нұсқаға көшу жөнінде де тоқталды. Бұл жүйе әр азаматтың уақыты мен артық шығынды азайтуға септігін тигізеді. Әр адам үйден шықпай дәрігерге жазылып, видеоконсультация алуға мүмкіндік туады. Қай науқас қандай емханаға барды және қандай дәрі-дәрмек жазылды, бәрі-бәрі бізге ақпарат ретінде келіп түседі деп қазіргі таңнан бастап жүйені қолдануға шақырды. Гүлдана Бекбаева, Нұрболат Әмір, Нар Ньюс.